Маусымның 23-ші Қазақстан полициясы күні. Осыған орай Динамо стадионда тәртіп сақшылары арасында өткен жазғы спартакиада қорытындыланып жеңімпаздар белгілі болды. Мерекелік шарада өңіріміздің полицейлерінің облыс әкімі Ерік Сұлтанов құттықтап, үздік құқық қорғау органдарының қызметкерлерін марапаттады. Тілшіміз Мажан Ахмадина баяндасын. Күні-түні қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етіп, қылмыспен күресуден талмайтын полиция қызметкерлері кәсіби мерекелерімен Динамо дене шынықтыру және спорт бірлестігінің 90 жылдығын тойлауда. Осы күні жауапты мамандықты таңдаған жерлестеріміз ерекше марапатқа ие болуда. Ең алдымен оларды Солтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаментінің бастығы Берік Біләлев құттықтады. Этот праздник дань уважения профессионализму и мужеству сотрудников органов внутренних дел. Бұл мереке қоғамдық тәртіпті қадағалауда аянбай еңбек етіп жүрген барша азаматтарға деген құрмет белгісі. Тек сол жандардың батылдығы мен батырлығының арқасында тәртіп орнап, тыныш қоғамда өмір сүрудеміз. Мереке құтты болсын. Бұдан соң жұмысында қоғамдық тәртіпті күзету және қылмыспен күресуде жоғары жетістіктерге қол жеткізген Солтүстік Қазақстандық 15 полицей Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің марапатына ие болды. Ал бақыттағы жолы үшін бүгінгі кәсіби мерекше тағы бір қуанышты жаңалық қаласып отыр. Оған кезектен тыс полковник шені берілді. Нәзік жандының осынау маңызды да жауапты қызметті таңдағанына 20 жылдан астам уақыт өтіпті. Я горда этим. Мен мұндай марапатқа ие болғаныма қуаныштымын. Бұл маған артылған үлкен сенім деп білемін. Әрине, өмір жолында талай қиындықтарға тап болдық. Десе де өз жұмысыма деген адалдық, әріптестерім мен отбасымның қолдауы маған күш беріп, жігерлендірді. Бұл күні тағы 60 тәртіп сақшысы Солтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаменті бастығының марапатына ие болды. Өз өмірлерін қатерге тігіп, халқына қызмет көрсететін барша тәртіп сақшыларын кәсіби мерекемен облыс әкімі Ерік Сұлтанов та құттықтады. Бұл өмірін қоғамның тыныштығына сақтау, қылмыспен күресу сияқты аса жауапты саламен байланыстырған ішкі істер органдарының қызметкерлері үшін ерекше мереке. Біздің облыстық полицейлері қоғамдық тәртіпті сақтау, азаматтардың құқығын қорғау жолында аянбай еңбек етіп жатыр. Сондай-ақ ішкі істер органдарының қызметкерлері қоғамдық өмірге де белсенді араласуда. Құттықтау сөзден соң аймақ басшысы Ерік Сұлтанов 14 полиция қызметкерін марапаттады. Солардың қатарында Нұржан Омаров та бар. Бұл марапат полицейдің ұзақ жылғы адал еңбегінің жемісі. Өте қуанышты. Қазіргі кезде біздің ішкі істер департаментіне әкімшіліктен көп көмек жасалынып жатыр. Компьютерларды жаңадан беріп жатыр. Көліктерді жаңартып жатыр. Көп көмек жасалынып жатыр. Кейін мерекелік бағдарлама күш құрылымдар арасында өткен жазғы спартакиаданың қорытындысын жариялаумен жалғасты. Ең алдымен әр сайыс бойынша жеңімпаздар анықталып, оларға медальдар мен грамоталар табысталды. Кейін жалпы командалық нәтижелер жарияланды. Спартакиада қорытындысы бойынша 3-ші орынды қылмыстық атқару жүйесі департаменті жеңіп алса, 2-ші орыннан Айыртау аудандық ішкі істер бөлімі көрінді. Ал 1-ші орынға Солтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаментінің командасы лайық деп танылды. Оларға кубок пен жүлдеге тігілген автокөлік кілтін өңір жетекшісі Ерік Сұлтанов табыс етті. Спорттың 5 түрін қамтыған жарысқа 25 команда қатысыпты. 10 адам болды бізде. Сол атыстан 1-ші орын алдық, сосын футболдан 1-ші орын алдық, самбодан 2 алдым. Сол дайындықты ойлаймын, дайындық жақсы өтті. Бұл күні балалар арасында өткен шығармалар сайысының жеңімпаздары да белгілі болды. Жиынға қатысушыларды Динамо спорттық қозғалысының мерейтойымен белгілі жерлесіміз Александр Винокуров құттықтады. Поздравить всех полицейских. Ең алдымен барлық полиция қызметкерлерінің кәсіби мерекелерімен құттықтаймын. Мен осы спорт қозғалысының құрамында болып, талай додаларда өнер көрсеттім. Әлі күнге дейін мақтан тұтамын. Динамо бірлестігін осындай сайыстарды өткізіп тұратындығына қуаныштымын. Ол талай белгілі спортшылардың шығуына көмектесті. Бұл күні Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің атынан облыс әкімі Ерік Сұлтановқа ішкі істер органдарымен бірлесіп атқарған жұмысы үшін құрмет грамотасы табыс етілді. Ал өңіріміздің бас полицейі Берік Біләлевқа Динамо спорт қозғалысын дамытудағы еңбегі үшін Олимпиада комитетінің төсбелгісі берілді. Жиын концертке ұласты. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.